Мемлекеттік қызметте командамен көшу тыйылар емес, ал бүгін жаңадан келіп жатқан жастар жаңа буын, оған тоқтау бола ма? Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жастар кадрлық резервінің форумына қатысты. Мұнда мемлекеттік қызметкерлердің бет бейнесінен алдағы мақсат мүдделері толығымен қамтылған еді. Қазір ашық алаңда талқылаймыз. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Бүгінен таңнан бері осы форумды талқылап жүрген азаматсыздар, шаршаған боларсыздар, дегенмен әлі бір сағат бар. Бүкіл халыққа осы жастар кадрлық резервінің мақсаты, мүддесі, жұмысын толығымен түсіндіріп, бүгін шөгесіне тоқталсақ, оның үстіне алдағы уақытта тағы да үлкен іріктеу келе жатыр. Еліміздің барлық аймағында жүргізіледі бұл іріктеу, оның талаптары қандай, мақсаттары қандай, осының барлығын бүгін ашық алаңда талқыласақ. Қымбатты көрермен, өздеріңіздің қоятын сұрақтарыңыз болса, осы тақырыпқа қатысты мына төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласуларыңызға болады. Студия қонақтары парламент сенатының депутаты Әлішер Сатыбалдиев мырза. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі төрағасының орынбасары Салауат Мүксімов мырза. Қазақстан Тайм республикалық жастар ұйымының жетекшісі Олжас Сүлейменов. Қош келдіңіз. Аманат партиясы қоғамдық саясат институты директорының орынбасары Динара Сәдуақасова ханым. 2019 жылы басталған үлкен бастама етінді. Негізінен осы жастар кадрлық резервінің не екендігіне бір рет тоқталып алғанымыз дұрыс шығар. Мына мемлекеттік аппаратты жетілдіруде аға буын мен жастар буынның алмасуында бұл қаншалықты тиімді жұмысын көрсетіп келе жатыр деген талқыдан бастасақ. Иә. Салауат мырза. Расында бұл жоба жастар үшін өте маңызды жоба. Себебі оларға бұл үлкен мүмкіндік, қандай болмасын кедергілерді және басқасына қарамай ең талантты жастарға мансаптық өзінің қызметінде еліне қызмет етем деген азаматтарға жол ашылып отыр. Екінші жағынан мен айтарымын, бұл жалпы мемлекеттік басқаруға да үлкен мүмкіндік. Себебі біз қазіргі уақытта тарихи өте маңызды бір сондай кезеңнің бел ортасында тұрып деп айтуға болады. Себебі бұрын соңды қалыптасқан әкімшілік, биліктік басқарудан біз қазіргі уақытта сервистік модельге қалыптастыру тұрғысынан сол жаңа буын мемлекеттік қызметшілерді әзірлеу барысында сондай үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр. Сондықтан жалпы жастардың мемлекеттік басқаруға араласуы, осы жылдар бойы қалыптасқан бір жақты императивті манағы басқару стилін ауыстырама деген үлкен үміт бар жастарға деген. Сол себепті осының барлығы осы таланттарды және таланттар айналасындағы соғыс, соларды іздеумен қатысты жеке сектор мен мемлекеттік басқарудағы бір-бірімен деген осы конкуренттегі таласта осы жоба бірден бір өзінің өзектілігін көрсетіп отыр. Оған себеп мына 19-шы, 21-шы және осы жуырда ғана өткен жылы 23-ші жылы өткен кезеңнің нәтижесі көрсетеді. Мысалы, мен цифрамен айтайын, санмен 2019 жыл алғаш рет бұл жария етілген кезде осы біздің жобаға 13 мың біздің жастарымыз қызығушылық білдірді. 21-ші жылы жыл сайын осы өсіп отырды. 21-ші жылы 22 мың. Ал соңғы өткен жылда 31 мың жас осыған өзінің өтінішін тастап қызығушылық білдірді. Сондықтан мен ойлаймын, жалпы жоба жастар арасында үлкен осындай қызығушылыққа ие деп. Іріктеу болды ғой. Және осы 3 реттің ішінде 400 адам іріктелінді, яғни бірінші рет 300 адам, және осы соңғы 2021-2023 жылдарда 50 адамнан, жалпы қазіргі кезде резервте 400 жас маман, жас профессионалдар бар деп айтсақ та болады, және олардың қателеспесем 70% жаңа лауазымдарға тағайындалды. Ол да бір жақсы көрсеткіш деп ойлаймын, және біз бүгін форумның барысында да көрдік, қазіргі резервтегі жастар өздерінің жаңа жобаларын, идеяларын ұсынып жатыр мемлекеттің дамуына, даму үшін әртүрлі сектор. Түрлі бастамада басшылықта жүрген азаматтар өздерінің жаңағы ұсыныстарымен жүзеге асырған мәселелерінің барлығын көрсетті ғой. Президент форумға қатыспас бұрын алдымен сол бастамадағы нәтижелерді көріп алған етінді. Сондықтан ол жастар үшін жақсы мүмкіндік, және біраз жастар үшін жол ашылды.
толығымен қолдаймын. Өзім де резерв мүшемін. 2021 жылы өткен болатын, және мен жеке карьерам үшін де бір өзгерістер де болған. Сондықтан осындай мемлекеттік қызметте жаңа буын, жаңа жас сарапшылар келгеніне бір өте жақсы жоба. Кадрлық Азамат мырза. Бұл жерде енді цифраларды айтып отырмыз ғой. Биылғы жылға 31 мыңнан астам азамат жаңағыдай білдірген, жаңағыдай қатысуға тілек білдірген. Бірақ солардың құжат тапсырғандары 6400 екен. Мен қарап шықтым статистикаға. 6400 екеніміз ол қалай? Оның 50-і ғана осы кадрлық резервке мүше болып, өкіл болып кіріп отыр. Ал оның сыртындағы 6500-6000-ның үстіндегі азаматтар, олар тілектес. Олар да мемлекеттік қызметте жүрген азаматтар ғой. Дәмесі бар, үміттенген азаматтар, оның барлығын потенциалы бар. Бүгін таңда сол потенциалды пайдалануымыз керек деп ойлаймын. Мынау енді келесі бағыт, келесі кезеңі бұл өңірлердегі кадрлық резерв мәселесі қолға алынып отыр. Мысалы, Түркістан облысында 15 азамат осы кадрлық резервке, өңірлік кадрлық резервке кіретін болады. Айтпақшы болғаным, бұл 6400-дің барлығының потенциалынан пайдалануымыз керек. Оларды да осы кадрлық резервке кадрлар ретінде пайдалануымыз керек. Оның барлығы сыртта қалып қоймау керек. Өйткені мен бір талай азаматтармен тікелей өзім жаңағыдай таныс ретінде сөйлесіп, өте алмай қалған азаматтардың енді әттеген айында тыңдап отырмыз ғой. Сондықтан енді бұл жерде әрине олардың потенциалын пайдалану керек. Өткен 50 маман, олар енді бір жағы бар, бұл жерде теориялық білімге ие. Олар енді бізде мынау кризис менеджер деген атау берілді ғой. Ол көптеген азаматтарды білеміз. Өткен мына Бердібек Сапарбаев сияқты тұлғаларды білеміз. Жауапкершілікті ала білу. Әрине, ең алдымен халықтың ішінде жұмыс істей алу керек, халықпен байланысты болу керек. Бүгінгі таңда көптеген енді мына жерде статистикаларда көрініп отыр, орталық мемлекеттік органдарда жұмыс істеп отқандар бар. Одан кейінгі квазисектордағы көпшілігі осы Астанада, Астана төңірегінде жұмыс істеп отқандар. Халықтың арасында жұмыс істей алатын дағдысы бар, сондай тәжірибесі бар азаматтарды көбірек тартуымыз керек деп ойлаймын. Енді үлкен мәселенің басын ашып беріп жатсыз, дегенмен мен Олжас мырзаның да пікірін біліп алайық, содан кейін әрі қарай жалғастырсақ. Бұл жерде Олжас мырза, сіз өзіңіз жастармен жұмыс істейсіз. Жастар ұйымының жетекшісіз республикалық жастар ұйымының. Не мемлекеттік қызметте жоқсыз, не кадрлық резервте жоқсыз. Дұрыс айтасыз. Негізі сол маңызды, сіздің пікіріңіз маңызды болып тұр. Бұл кадрлық резервтің маңыздылығын айтып кеткім келіп тұр. Бірінші сұрағыңызға жауап берер алдында. Бұл шынымен де көп жастарға ағай-сығайдың баласы емес, көкесі жоқ, кәдімгі қарапайым ауылдың балаларына көп мүмкіншілік беріп отқан жоба. Бірақ бұл жоба басталған кезде біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Әлде де бар шығар, бірақ басында көптеу болды, бір пессимистік пікір. О жерде танысың болмаса өте алмайсың деген сияқты пікірлер де болды. Кейіннен бұл жолба жалғасын тапқаннан кейін сенім көбірек болды деп айтуға болады. Неге? Өйткені қарапайым адамдарды көргеннен кейін өзінің замандастарын өтіп жатқан көп адам өзіне деген бір мотивация алады. Қазіргі кезде мен сол қабілетті мықты жастардың өзім резервте болмасам да бүгін мемлекет басшысымен кездеспесем де жалпы өзім замандастарым үшін өте қуаныштымын. Жүздері жарқыраған, білімді, мықты, қабілетті, жаңағындай жан-жақта білім алған жастарды көрген кезде президентпен кездесіп жатқан өте қатты қуандым. Неге? Сіз өте жақсы сұрақ қойдыңыз. Қазіргі кезде жастарды мемлекеттік қызметке тарту өте қиын. Олар өте прагматично, дұрыс көзқараспен ойлайды деп ойлаймын. Неге? Біз бұрыннан құлдық санамен күресуді армандадық, соған күш жұмсадық. Қазіргі кезде жастарымыз құлдық санадан тазарған. Демек біз ол жастармен санаса білуіміз керек. Қазіргі кезде мемлекеттік қызметке жай ғана елге қызмет етесің ғой деп мотивация беріп, тарту ол жеткіліксіз деп ойлаймын. Осында жобалар көбірек болу керек. Нақты қандай мүмкіншілік алады, өсе алады ма, қандай жақсы нәтижеге жете алады деген осында үлгілерді көретін болса, мемлекетке қызмет етуге қызығушылық көбейеді деп ойлаймын осында жобалардың арқасында. Енді қазіргі кезде жастар ойлайды, мысалы мемлекеттік қызметке келем, мен не аламын ол жерден? Мен біріншіден өзімнің уақытымды, денсаулығымды, өзімнің жастық шағымды, бас бостандығымды бәске қоям, мемлекеттік қызметке келетін болсам. Ал егер де мен бір тоқалдың баласындай азаннан кешке шейін таяқ жей берсем, ұрыс ести берсем, мемлекеттік қызметке не үшін барам деп ойлайды көбісі. Сол үшін ақыры өспейтін болсам, бір деңгейде тұрақтайтын болсам деп. Неге? Өйткені кейбір кезде осы жай жастар ғана емес, осы кадрлық резервтің өзін
конкурент қып көретін үлкен буын да бар. Ол жағын дұрыс айту керек. Неге? Өйткені ол ертең сол өзінің қызметін тартып алады деп ойлайды. Ондай да пікірлер бар. Сол үшін олай ойламау керек. Бұл біздің мәдениетке өте жат нәрсе. Үлкендер баяғыда бір жасын атқан қонғанын көріп жатса, батасын беріп, арқасын қағып, қолдауын көрсететін. Сол үшін қайтаға осында жастарға көбірек қолдау беріп, батыл шешімдер қабылдап, үлкен буын шәкірт тәрбиелеп, осыларды өсіріп, жақсы бір қызметке алып келеді деп сенеміз. Жақсы, тақырыбыңызды жалғастыра берсек болатын шығар. Мына гибридтік модель туралы айтты ғой мемлекет басшысы. Яғни жеке секторда, ғылымда жүрген, бизнесте жүрген адамдарды, мықты мамандарды, кәнігі білікті, білімді мамандарды, бізде президент тағы бір мәселені айтты, білікті сарапшы сала мамандарының жетіспейтіні сезіліп жатқанын айтты. Осы жерде президенттің пікірін шығара салсаңыздар, бір оқып берейін мен. Осы жеке секторға қатысты. Бұл ретте еліміздегі бизнес, ауыл шаруашылық, қаржы, медицина, білім және басқа да секторларда табысты еңбек жүрген адамдар жеткілікті, нақты нәтижеге ұмтылып, тұтынушының қажеттілігін өтеу үшін жұмыс істейтін осындай мамандардың әлеуетін жұмылдыру керек. Мемлекеттік қызметтің гибридті моделін енгізуді жалғастырған жөн. Ол үшін жеке сектордан білікті мамандарды мемлекеттік қызметке қабылдау ережесін анағұрлым еркін жеңілдетіп жасау мәселесін мұқият пысықтау қажет дейді. Құрметті спикерлер, Салауат Мырза бастаған спикерлер, жаңа Олжас Мырза жақсы проблемалардың басын көтеріп жатыр. Айсбергтің басы деп айтсақ болады. Біз көп жағдайда мемлекеттік қызметте жүрген мықты, мінезді, жігерлі жастардың жеке секторға кетіп, жол ашылып, бақ ашылып жатқан жиі естиміз. Бірақ жеке секторда жүріп, мемлекеттік қызметке келіп жатқандар өте сирек естіледі. Бәлкім мен қателесуім мүмкін. Осы тұрғыдан алған кезде бүгін президент таңғы уақыттан түнгі уақытқа дейін жаңағы қызметте жүретін азаматтарды ынталандыру қажеттігін айтты, жалақы мәселесін айтты. Және енді басқа да қандай мотивация болу керек жеке сектордағы мықты, жеке секторда жүрген адамдар миллиондап табуы мүмкін ай сайын, иә? Әсіресе IT саласында жүрген азаматтар. Олар енді мысалы қаржы саласына келсе 500 мың теңгенің жалақысына келмейді ғой. Иә. Қандай мотивация, қандай ынталандыру болу керек, қандай кедергілер, қандай барьерлер бар бізде оларға? Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы енді сөз басында айтып өтейін. Осы күнге дейін, осы біраз уақыт бізде мансаптық модель қалыптасып, соның аясында заңнама қабылданды. Оның негізгі мақсаты бұл сол қатардағы қызметкерлер өзінің мансаптық карьерасын саты-сатысымен өсуге мүмкіндік беру. Бірақ алайда бұл үлкен тәжірибе көрсеткендей сыни пікірге ұшырады. Себебі бұл мемлекеттік қызметті жабық жүйеге айналдырып, сырттан талантты азаматтарды мемлекеттік қызметке тартуға сондай бір меритократиялық саясатты айтып тұрсыз ғой. Иә, кедергі келтіреді деп. Сол себепті президент енді осыдан бір жыл бұрын үлкен тапсырма берген, соның аясында біз жұмыс жасаудамыз. Сол себепті қазіргі мына гибридті ұғым деген бұл мансаптықпен мына позициялық деп аталайды, бұл теорияда жалпы. Бұл жалпы басқа да секторда қандай да болмасын өзінің дәрежесіне, деңгейіне, білім деңгейіне, жетістіктеріне соған өлшеу беріп, мемлекеттік қызметке мүмкіндік беру, бұл енді позициялық деп аталайды. Бұл мына батыс елдерінде кең тараған модель. Сол себепті біз қазіргі уақытта гибридті не біреуін, не басқасында алып жүру керекпіз. Себебі біз қатардағы қызметтерге әрине дәл сондай мүмкіндік беру керекпіз. Алайда оларды басшылық қалып, қалғандарын сырып салмау керекпіз. Сол себепті өткен жылдан бастап бізде мына мемлекеттік қызметке жеке сектор неге кіре алмайтын болды? Себебі мына олардың алдына қоятын квалификациялық талаптар деп атаймыз енді. Солар басым болды. Ол міндетті түрде мемлекеттік қызметте өткеру болса ғана басшылық лауазымға бара алатын болды, мысалы үшін. Әрине жеке сектордағы мысалы дәл сондай сатыдағы азамат, сол құрылым басшы болсын не басқасы, ол осы мемлекеттік қызметке сол арқылы кедергі болып кіре алмады мысалы. Қазіргі уақытта білікті талаптар толықтай өзгерілді. Олардың еңбек өтілі есептеледі қазіргі уақытта. Сондықтан өткен жылдың өзінде 600-ға жуық жеке сектордан мемлекеттік қызметке керемет деген мамандар квази сектор, жеке сектордан келді. Оны статистика көрсетеді. Бүгін толықтырып айтсам болады ма? Бүгін форум барысында мысалы бірнеше жас мамандар президент алдында сөз сөйледі. Солардың біреуі Google, Amazon компаниясында жұмыс істеп, тәжірибе жинап, қайтып Қазақстанға келіп, мемлекеттік қызметке кірген жас азаматтар да бар. Сондықтан ондай
кейстер біздің резервшілердің арамызда да аз емес, және жеке секторда жұмыс істеп, осы еліміздің дамуына өз үлестерін қосып жатқан да азаматтар аз емес. Мысалы, мемлекеттің дамуына өз үлесін қосу үшін сен міндетті түрде мемлекеттік қызметте жұмыс істеу, ол міндетті емес, жеке секторда да өз идеяларын, өз ұсыныстарын айта аласың деген сөз. Тек жұмыспен шектеле ме бұл мәселе? Мысалға, түсінікті болсын көрерменге. Бизнесте жүрген адамды алайық. Бизнесте жүрген адам білікті, өзінің үлкен компаниясы бар, бірақ мемлекетке қызмет еткісі келеді. Ол не істеу керек? Мемлекеттік қызметкер болу үшін не істеу керек? Сосын түсініп беріңізші, қарапайым ғана экономика министрлігіне қызметке барғысы келді делік, қандай талап қойылады оған? Экзамен тапсыру керек пе? Емтихан тапсыру керек пе? Қандай критерийлері бар? Ол жалпы бұрын соңды егерде мемлекеттік қызметке және қандай болмасын лауазымға іріктеу процесі тек конкурсқа тірелетін болса, қазіргі уақытта мынау HR менеджмент деп айтаймыз ғой енді. Соның барлығын құралдарын қолданып, заң аясында агенттік әр мемлекеттік органның кадр қызметкерлеріне үлкен мүмкіндік ашып отыр. Конкурспен шектелмей-ақ, одан бөлек конкурстан тыс басқа тағайындалу әдістері бар. Мысалы, үздік мемлекеттік грантпен оқып бітірген жастар, жоғарғы оқу орнын, ол ауылдық деңгейдегі мемлекеттік органдарға конкурс іріктеусіз бара алады мысалы. Сондайдың қатары өткен жылы 90-нан асты мысалы. Әр әкімдік соны пайдаланып қойып отыр. Немесе біздің арнайы мемлекеттік басқару академиясының түлектері жергілікті атқарушы органдарда, Астананы санамағанда, баруға мүмкіндігі бар. Дәл солай біздің 11 түлегіміз конкурс мысалы барды. Дәл солай агенттіктің келісімімен басшы лауазымға конкурстан өтпей, сол банағы келісіммен тағайындалу мүмкіндігі бар. Дәл осылай өткен жылы 309 азамат осындай құқығы пайдаланып қандай басшы қызметтерге тағайындалды? Қандай? Мысалға, облыс әкімінің орынбасары болған бар ма? Комитет басшысы болғандар бар ма? Аудан әкімінің бойынша біздің мемлекеттік қызмет туралы заңның 15-ші бабы бар, онда нақты жазылған. Осы агенттіктің бастамасымен соңғы өзгерістерді айтып отырмын мен. Бұл облыс деңгейде басшылар, және номер бірінші басшылар ғой. Бірінші басшылар және мейілсіктердегі департамент директорлері, сондай жауапты ең жоғары деген әкімшілік қызметтегі жоғары деген лауазымдарға дәл осындай іріктеумен өтіп тағайындалады. Бізде осындай тағайындалған облыс әкімдері бар ма? Немесе аудан әкімдері бүгінге дейін? Енді облыс әкімі, аудан әкімі бұл саяси қызметшілерге жатады. Мен әкімшіліктерді қазір қозғап отырмын. Осы конкурс іріктеусіз агенттіктің келісімімен тағайындалатын азаматтар тек әкімшілік қызметті айтып отырмын. Тек әкімшілік. Негізі, мынау ренжімеңіздер, енді күшті мәселелерді айтып жатыр, өзгеріс жоқ емес, біраз өзгеріс бар, көп жақсы жобалар істелініп жатыр, бірақ сіз бағана мотивацияны сұрадыңыз, немен ынталандыру керек жастарды? Жастар қазіргі кезде бір жалған статистикаға, сөзге, құрғақ сөздерге сенбейді, оларға нақты нәтиже, нақты бір мысалдар керек. Ол не деген сөз? Қазіргі кезде мемлекет қызметкерлердің жаңағындай ішінде, болмаса депутаттардың ішінде жастар өте қатты көбею керек. Сол кезде ғана нақты үлгіні көрген кезде мен осындай бола алады екенмін ғой, қасымда жүрген Бәленбайдың ұлы, жұрттың баласы депутат болып жатыр, мен неге болмаймын дейді да. Бізде көбінесе қалай болады? Адамды жасты ең қатты ынтасын сындыратын нәрсе не? Сағын сындыратын. Ол әділетсіздік. Бізде өкінішке орай жастар көбінесе студенттік кезден бастап әділетсіздікті көреді. Қазіргі кезде көп университеттерде жалпы көшбасшы дайындауға дайын емес. Неге? Өйткені о жерде ең маңызды адам кім? Ең маңызды адам ректор. Бүкіл әлемдік университеттерде ең маңызды адам студент. Енді ол оқуды бітіреді, оқуды бітіргеннен кейін оны бір осындай мемлекеттік қызметке қызығушылығы болса, әрі кетсе бір сайлаудың кезінде жұмысқа тартады. Сосын жұмысқа тартқаннан кейін ол бала жүгіреді, сосын оның арқасынан қағып қояды, елдің болашағы сендей жастардың қолында, ол мәз болып жүреді, болашақ мен қолымда екен ғой деп. Бірақ сайлау біткенге ол бала ұмытылып кетеді. Неге? Өйткені қазіргі кезде мәжіліс депутатын ішін қарасаңыз да, парламентта, сенаттың ішін қарасаңыз да, жастар өте аз. 30% деп жатыр. Бұл жерде Олжас мырза, мен сізбен келісім кіремеймін. Жастар жеткілікті және дауысы жарқын-жарқын шығып жатқан мәжілістегі жастар аз емес қой мысалға. 35-ке дейін жастардың санын айтып беріңізші маған. 35-ке дейінгі жастарды айтасыз ғой. 35-ке дейін жастардың санаты 35-ке дейін ғой.
Бұл жерде де мына бір нәрсені ұмыт қалдырып жатқан сияқтымыз, қараңыздар. Бүгінгі тақырыбымызға арқау болған жастар тобын алайықшы бұл жердегі. Олар қай жастар? Олар үйленген, бір-екі бала шағасы бар. Бүгінгі таңда отбасы мәселесін, жаңағындай үй мәселесін қамтамасыз ететін сондай жастағы азаматтар. Олар жаңағындай мемлекеттік қызметке келер кезде олардың алдында таңдау тұрады. Жеке секторға барып миллиондап қаражат табуға мүмкіндік бар. Сол жақта жұмыс істеу мүмкін, бірақ ол жақта оның карьерлік, жаңағындай карьералық өсім жоқ ол жерде лауазымдық. Ал мемлекеттік қызметте келетін болса, бұл жерде жаңағындай мемлекеттік қызметші ретінде, жаңағындай бюджеттік мекеменің қызметшісі ретінде ол үйге кезекке тұруы мүмкін. Сол үшін қызығып келіп жатыр жастар. Ең соңғы мынау айтылған реформалардың арқасында сәл де болса оларға мүмкіндіктер туып жатыр. Ертең күнде олар лауазымдық бір өсіп, карьера жасайтындай бір жағдайға жол ашылып отыр. Бұл жерде енді айтылған кейстер, бұл менің ойымша кешіресіздер, енді жеке сондай бірен саран кезігіп жатқан жағдайлар өткен. Бұл жолды ашу керек. Бүгін таңда көптеген жастарды білеміз, жаңағындай мемлекеттік қызметке келгісі келеді, олар емтихан тапсырып, оның барлығынан жаңа тесттен басқасынан өте алмайды, бірақ биржамен, басқамен келісімге тұрып, сол төңіректен кетпейді. Солай жұмыс істеп отыр. Көп рахмет, Әлішер мырза. Кадрлық резервке іріктеу қалай жүргізіледі, қандай құжаттар керек, және нақты қандай талаптар қойылады деген мәселені біз үзілістен кейін жалғастырамыз, қымбатты көрермен. Қымбатты көрермен, бүгін мемлекет басшысы жастар кадрлық резервінің форумына қатысты. Мұнда осы жастар кадрлық резервінде осыған дейін алынған және қызметте жүрген барша азаматтар қатысты деп айтсақ болады. Үлкен маңызды мәселелер қозғалды. Бұл жерде тек кадрлық резервтегі азаматтардың болашағы жайында емес, мемлекеттік қызметкерлердің бет-бейнесі қандай болу керек деген, және осы сала қалай трансформациялану керек деген сияқты үлкен талаптар талқыланған етін. Енді бұл жерде осы Мемлекеттік қызмет істері агенттігі төрағасының орынбасары тұр студиямызда. Бізге келіп жатқан сұрақтар өзіңіз көріп тұрғандай жеткілікті. Соның бірі жастар кадрлық резервіне қалай өтініш қайдан беріледі? Сұрағым осы, қандай мамандық иелеріне басымдық беріледі? Арнайы сайты бар ма? Жауап берсеңіздер дейді. Салауат мырза, президент айтты ғой, жақында аймақтарда осы кадрлық резервке іріктеу басталады деп. Бірінші осы сұраққа жауап берсеңіз, және әр өңірде мысалға өңірдің ерекшелігіне байланысты іріктеу солай жүргізілу керек деген сияқты ескерілу керек деп. Мысалға Атырау облысында, Маңғыстауда іріктеу қалай жүргізіледі, Түркістан облысында іріктеу талаптар қандай, орталықта Астанадағы іріктеу талаптар қандай, несімен ерекшеленеді? Жаңа 4 талап дедіңіз ғой сіз? 5 талап. 5 талап, иә. Біріншісі қайсысы? Екіншісі қайсысы? Үшіншісі қайсысы деген сияқты. Ол әрине жасы 35 жастан аспау керек. 3 жыл еңбек өтілі болу керек міндетті түрде. Бұнда еңбек өтілі мемлекеттік қызметте қанша жыл болу керек? Жоқ, бұл жалпы еңбек өтілі. Арнайы да тек мемлекеттік қызметте деп айтпаймыз. Жалпы еңбек өтілі сол 3 жыл болу керек. Және осы тұрғыда айтайын, енді әрине ол дәл солай еліміздің 3 жыл дедіңіз ғой, азаматы болу керек. Бұл осы 1 наурыз айынан бізде толықтай барлық өңірлерде осы іріктеу басталады. Осы сәтімен пайдалана отырып тағы да атап өтейін агенттіктің атынан. Енді қосымшада ақпарат әлі де шығады ғой, енді осы бұл туралы арнайы сайт бар бізде, ПК резерв деген. Сол сайт арқылы демек электронды форматта онлайн арқылы сол банағы неге сіздердің сайттарыңыздағы мәліметте 5 жыл деп тұр ғой. Жұмыс өтілі кемінде 3 жыл ма, 5 жыл ма? Нақты айтыңызшы. 5 жыл президенттік резерв қой. Республикалық резервке. Өңірлерде 3 жыл. Айырмашылығы болуы мүмкін. Біз шатасып отырмыз, мен сізде президенттік жастар кадрлық резервке айтып отырмын ғой. Осыны. Екеуінің айырмашылығы бар ғой, яғни. Әрине, президенттік кадрлық резервке 5 жыл. Бұнда президенттік кадрлық резерв қой да айтылып отырғаны. Мен айтып отырғаным өңірлік резерв. Өңірде тағы жеке резерв жүргізіледі, иә? Жеке резерв жүргізіледі. Бұл ең алдымен осы жергілікті әкімдіктерге сол деңгейдегі жоғары басшы лауазымға резервке талантты деген өңірлік жастар арасында кандидаттарды іріктеп осылай мүмкіндік беріліп отыр. Алғашқы рет. Бұл енді осының жалғасы деп айтуға болады. 1 наурызда басталады ғой, 1 наурызда басталады бұл, иә.
Бізде президенттік резерв тағы қайталап өтейін, өткен жылы желтоқсан айында аяқталды ғой енді. Осы 50 резервші 400 адам дедік қой енді. Соның арқасында 400 адам қазір бізде кандидат бар резервистер. Енді осы 1 наурыздан бастап бізге осы өңірлік кадрлық резерв қалыптастыруға мүмкіндік ашылды. Қандай талаптар екенін айттық, енді қандай нелерден өтеді бұлар, емтихан неден өтеді? Әрине, бұнда көпшілігі онлайн форматта өтеді. Бұл манағы олардың тестілеу осы ПК резервтен жүргізіледі, және одан бөлек бізде ассессмент орталығы деген бар. Мынау президент жанындағы академия, мемлекеттік басқару академиясында арнайы орталық ашылған. Соның аясында әр өңірден осы іріктеу барысында кезең-кезеңмен олар келіп тиісті осы өтілімді өтеді. Содан кейін сол әр өңірде өздерінің банағы осы өңірлік кадрлық резервті қалыптастыруға арналған арнайы комиссия құрылады. Сол өзінің комиссиясынан әр үміткерді өткізеді. Ең соңғы этап сол ғой. Иә, ең соңғы этап. Бірақ осы комиссияға келген кезде әкімдікке жалпы дегенде 30 кандидатты таңдауға мүмкіндік берілген. Алайда әрине әр сол өңірде өзі сол 30-ға дейін санды сол іріктеуге қатысты белгілейді. Бұл негізгі мынау HR құралын толықтай қолдануға мүмкіндік беріліп отыр. Біз енді бұрынғы кадрлық жұмыстан HR форматына көшіп отырық қой. Сол себепті олар жалпы осы өңірде қаншалықты қажеттілігі бар талаптарына қатысты өздері санын белгілейді 30-ға дейін. Сол себепті әр өңірде бұл сан әртүрлі болуы мүмкін. Президенттік резервке өту үшін бір 6-7 этаптан өткен болатымыз, ал өңірлік резервке өту үшін тура сол этаптар ма, әлде бір жеңілдік болады ма? Бұнда жеңілдіктелген, Бірақ жаңа айттыңыз ғой, соңғы этап бұл комиссияның шешімімен қабылданады деп. Біз адами факторларды жоқ қылуға тырысамыз. Бұл жерде жаңағы сол таныс тамырлық, әсіресе өңірлерде, региондарда қалай екенін білесіз ғой? Иә. Әрине, бұл тағы айтып отырмын ғой, бұл электронды форматта онлайн іріктеу барысында қандай да болмасын банағы іріктеуге қатысқан алғашқы рет кандидаттардың барлығы іріктеліп алынады. Әр сатыдан олар енді қалып отырады ғой банағы президент резерв сияқты. Сол себепті ең мықты деген азаматтар сол комиссияның алдына барады. Сол комиссия олардың банағы өткен несіне байланысты, өзінің ұстанымын қорғауына байланысты, әрине соңғы нүктесін солай қояды. Жақсы. Ал енді адам болған жерде әділетсіздік болмауы мүмкін емес. Адам болған жерде ол әділеттілікке, жаңағы өзіңіз айтпақшы, әділетсіздікке бас ұрып жатқан азаматтар бір комиссияның шешіміне шағымданып, немесе қайттан тапсырам деген сияқтыларда мүмкіндік бар ма, әділетсіздік болып жатса? Өзінің тарапынан бір үлкен күмән болып жатса, көпе көріне осындай бармақ басты көз қыстыны көріп жатса, не істей алады? Жоқ әлде оларда ешқандай мүмкіндік жоқ па, керен алып келуге? Мен айтып өтейін, қазіргі уақытта заңнама жүйесі аясында қандай болмасын банағы өңір басшысы өз ұсынысымен сол облыстық деңгейде басқарма басшысына агенттікпен келісе отырып, қандай да болмасын азаматты өзі ұсынып, соған жауапкершілік алып тағайындалуға мүмкіндігі бар. Конкурстан тыс, мен айтып өттім, жалпы осы әдістеме арқылы бізде 309 азаматты өткен жылы тағайындалды деп. Сол себепті бұл сол жергілікті әкімдерге беріліп отырған мүмкіндік. Осыған барлық агенттіктің және академияның күш-жігері жұмсалады. Және әр өңірге біз ассессмент орталықты қоса отырып, ең жақсы деген, талантты деген азаматтарды іріктеп беруге көмек етеміз. Себебі бұл іріктеу осы агенттікпен жасақталған сайт арқылы сол тестілеу форматында өткендіктен бұл бірден бір сол жергілікті азаматтарға мүмкіндік айналасына қарап, сондай іріктеуден өткен азаматтарды қалыптастырып өз жанына жинауға. Президенттік жастар резерв кадріне өткен кезде әр кезеңнің нәтижелері сайтта ашық түрде жарияланып тұратын. Сол мен тапсырған кезде мен білем, менің қателерім осындай болды, қазіргі кезде мен осында орындамын, әлі де мүмкіндігім бар немесе жоқ. Енді тура солай ашықтық өңірлік резервте де болса екен деген ниеттеріміз бар. Бүкіл нәтижелер бір орталық сайтта салынып отырады ма, әлде әр әкімдіктің жеке сайттарына жарияланып отырады ма, ол қалай болады?
Жоқ, осының барлығын жиынтығы тек бір ғана сайтта болады. ПК резервте, иә? Соның аясында әр өңірге арнайы өзінің банағы моделі деп айтамыз ғой, вкладкасы ол бөлінеді. Қазір уақытта оның барлығы дайын. Осы жуырда ғана осы 1 наурызда біз осыны бастаймыз. Жақсы. Әрі қарай жалғастырсақ, енді түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Көрермендерімізге қандай салада жүрсеңіз де, ең бастысы еңбек өтімділігіңіз 3 жыл болса, облыстағы жергілікті кадрлық резервке өзіңіздің өтінішіңізді және құжатыңызды тапсыра аласыз. Солай ғой? Иә. Этап 5 этаптан өтеді. Ең соңғы шешімді комиссия қабылдайды. Және президент жанындағы осы кадрлық резервтің сайтында барлық ақпараттар ашықтық, ең бастысы әрбір этаптың, әрбір кезеңнің нәтижесі тайға таңба басқандай ашық көрініп тұрады. Қателескен сұрағыңызға жауабыңыз да барлығы осында көрініп тұратыны түсінікті шығар деп ойлаймын. Енді әрі қарай жалғастырсақ, президент мемлекеттік қызметкерлерге қызметке тартымдылықты арттыру мақсатында мынадай мәселелерге тоқталған еді. Оның бірлі әрине жалақы мен сыйақыны шектен тыс көп беруге болмайды, бірақ таңертең кешке дейін уақытпен санаспай жұмыс істейтін мемлекеттік қызметкерлерге белгілі бір деңгейде материалдық өтемақы төленуі керек деп санаймын. Мәселе өте өзекті. Біз мұны мемлекеттік қызметшілердің пайдасына шешеміз, олардың баспана мәселесіне де тиісті деңгейде шешу керек дейді. Бұл бойынша Сингапур және де басқа елдердің тәжірибесіне назар аударған жөн деп еді мемлекет басшысы. Осы тұрғыдан алған кезде жалақы, сыйақы және басқа да мемлекеттердің қандай тәжірибелері бар? Осы мемлекеттік қызметкерлердің қызметтің тартымдылығын арттыруда. Мына Сингапурдың мысалын жақсы айттыңыз. Сингапурда Ли Куан Юдің өзінің кітабында өзі жазады. Бізде жиі айтады ғой, әрбір саясаткердің, әрбір мемлекеттік қызметшінің бір үстелде тұратын кітап сияқты болу керек деп. Сол жерде айтады, мен министрлерді, басшылар тағайындайтын шешімге келген кезде транснационалдық компаниядағы топ менеджерлар тартуға ой келді деп. Сол кезде жалақыны бірнеше есе, қаншама мен жаңағында әріптестерім қарсы болса да, бірнеше есе өсіруге тура келді деп. Ол бәленбай триллионға бюджетке жауап беретін адамның жалақысы төмен болса, ол өте қиын болады біріншіден. Мен бұл жерде мемлекет қызметкерлерін айтқым келеді. Бізде бір стереотип бар ғой, әділетсіз, жаңағындай дұрыс жұмыс істемейді, басқаша деген сияқты. Адал, өте сабырлы, таза жұмыс істейтін мемлекет қызметкерлер өте көп. Бірақ өкінішке орай бізде жаңағындай стереотип сондай қалыптасқандықтан, ол стереотип оларға да бір кері әсерін береді, демотивация береді деп айтуға болады. Неге? Өйткені азаннан кешке шейін жаман деп ести берсе, оларда да жұмыс істеуге мотивация болмайды. Бірақ мына іріктеу кезеңі болсын, осындай жобалардың арқасында, іріктеудің арқасында көп таланттар тартамыз десек, біз оларға жақсы жағдайды жасауға тырысуымыз керек. Біріншіден, екіншіден әріптестеріміз дұрыс түсініңіздер. Мен жағдайым шүкір, мен ешқандай нем жоқ, мемлекет қызметке баратында жоспарым жоқ әзіргі кезде. Бірақ жастар үшін сұрап жатқан, жастар көбірек келу керек, және де үлкен қызметке, лауазымды қызметке көбірек тағайындалу керек. Батыл шешімдер қажет міндетті түрде. Сол кезде ғана жастар тартылады. Неге? Өйткені жастан үлгі алады. Ол нақты бір жастың қызметке келіп жатқанын көрсе, ол қуанады. Мен өз басымда тым жас адамды үлкен маңызды қызметке бірден қойғанына да қарсымын. Әр нәрсе өз уақытында дер кезінде болу керек. Баланың дүниеге келуінің өзіне 9 ай қажет. Өмірлік тәжірибе деген нәрсе ол міндетті түрде болу керек. Бірақ қазіргі кезде қарап отырсаңыз, мына президенттік кадрлық резервтегілердің өзінің жасы бірінші өткендердің 37-38-ге келіп қалды. Демек олар дайын. Сол үшін қазіргі кезде мына маңызды үлкен қызметтерге, мемлекеттік қызмет болсын, саяси қызмет болсын, соған жастар көбірек келсе, одан арысқан мотивация керек жоқ жастарға. Неге? Өйткені нақты көбірек келіп жатқанын жаңағындай көрген кезде оларда сенім пайда болады. Бұл жерде жұмыс істеуге болады екен ғой. Жұрттың баласы істеп жатқанда маған неге істемеске деген. Ал енді президент кадрлық резервтің іріктеуіне келсек, мына өте ашық жақсы өтеді да, бірақ бәрібірде бізде баяғы түсінік қалып қалған, бәрібірде сол тапсырушылардың өздері бір танысыз деп жүреді. Ол жас кімге шығуға болады? Әсіресе мынау соңғы кезеңіне келген кезде, мен білуімше 3 кезең онлайн өтеді да, соңғы кезеңде мынау собеседование болған кезде оларға бір түсініксіз болады. Иә, олар өйткені ойлайды, таныс бар, араласады деп, жаңағындай. Сол үшін мен емес, басқа адамдарға да шығатын шығар. Бірақ ол түсініктен кету үшін, мына соңғы кезеңдерге келген кезде оларда түсініксіз жағдай болып жатады. Мына вакуум дейді ғой, неге мен өтпей қалдым? Және де өтем ба, өтпейім ба, қалай болады екен?
бүкілі жарияланатын шығар, бірақ не себептен өтпей қалған ол бала түсінбеу мүмкін. Мүмкін оған аналитический справка беру керек шығар. Саған мына дағдыларыңды өзгерту керек, келесі кезеңге дайындал, мына себептерден өте алмай қалдың. Өйткені өте алмай қалған адамдарды жай жаңағындай несін ешқандай кері ақпарат бермейді да, ол сосын келесі неге өзінің ынтасын сынып қалып, ынтасын жоғалтып алуы мүмкін. Оларға мүмкін нақты бір бағыт бағдар беру керек шығар. Осы жерлеріңді дамытсаң, келесі жолға дайындалып келе бер деген сияқты. Не себептен өтпей қалдым деп олар түсіндірмейді, бірақ ассессмент орталықтан кейін бізге арнайы анықтама береді. Осы сен жақсы қабілеттерін, ал мына қабілеттерді сен әлі дамытуың керексің. Сондықтан сол қосылып өтейін, расында сөзіңіз олжас орынды. Алайда мен де осы қосып өтейін. Мысалы, тестілеу барысында біз айтамыз ғой енді, мынау сандық және текстік жұмыспен жасау қабілеттілігі тексерген кезде, әрине онда оның минус плюсы біз белгілемейміз, себебі ол бізге белгісіз. Ол енді берілген тесттің алды, не алмады балл кезекті, мысалы, солай ғой. Ал мына ассессментте одан кейін терең интервью деп айта аламыз біз, интервью. Соның аясында өткенде әр үміткерге өзінің жеке интервью комиссиямен ғой, интервью жоқ, жеке біздегі арнайы банағы ассессмент HR ассоциация деген бар, олар өткізеді, арнайы мамандар, олар толықтай оған банағы кемшіліктерін, артықшыларын көрсетеді, және сіз айтпақшы, қандай дағдыларын оны әлі де жетілу керек екенін, оның барлығын жеке кабинетіне былай айтқанда жіберіледі. Оны дұрыс айтасыз, енді стимулдарды айттық қой, бағанадан бері түсінікті шығар. Дегенмен жаңағы ең басты іріктеу деп, қазір халықтың да қойып отырған талабы осы мемлекеттік қызметкерлерді халықпен етене араласа білуінде, жауапкершілікті ала білуінде және шешім қабылдай алуында. Қазір осы сіздер айтып отырған техникалық тексерулерден кейін кейде мемлекеттік қызметкерлерге қарасаң, кейбір енді шынын айту керек, робот секілді көрінеді. Оны жоққа шығарамайтын шығарсыздар. Мынау кулуарларда, үлкен кулуарларда жауап бергенде, адамдармен сұхбаттасқанда, журналистерге интервью барысында да олардың мысалға коммуникациядан кішкене ақсаңдап жататынында өкінішке қарай өтірік емес. Осы тұрғыдан алған кезде халықтың да, мемлекет басшысының да, үкіметтің де қойып жатқан талаптарына жауап беретін мемлекеттік қызметкерлерді біз қалай іріктейміз? Бұл жерде енді кейінгі кезде де мына әлеуметтік желілерде көп байқаймыз. Азаматтар шағыммен әкімшілікке немесе басқа органдарға келетін болса, ол жердегі қызметкерлер көбінесе арыз жазыңыз, арызыңызға жауап береміз деген жауапты айтып жатады. Міне осыдан көруге болады, бүгінгі таңдағы кейбір мемлекеттік қызметкерлердің жіберіңіз, сонда жауап береміз. Иә, бұл тыныш қана. Ол жерде жаңағыдай түсінеді, түсінбейді, талай заңды көшіріп тұрып, бір жауап келеді үйіне, содан кейін ол ана көршісіне, мына көршісіне сөйтіп жүреді. Ол арыздан кейін талай арыз беріледі. Ол арыздардың барлығына ана бірінші арыздың жауап беріледі. Міне осындай бюрократия. Бүгін президент ол мәселені өте өзекті мәселе ретінде көтеріп өтті. Ал енді мына жергілікті жерлерге барайықшы, ауылдарға, өзіміз өстік мысалы. Сол жерде кезіндегі 4 класстық білімі бар, жаңағыдай ПК-ны басқарған, немесе сельсоветте жаңағыдай әкімдікті сол кездегі басқарған азаматтарды аңыз қылып айтылып жүреді. Не үшін? Олар халықтың ішінде жүрді. Халықтың сол кезіндегі өзекті көкейтесті мәселесін бәрін шешіп отырды. Әрбір үйге кіріп, жаңағыдай азаматтардың, тұрғындардың барлығын күйттеп, солардың жағдайымен өсіп жүрді солар. Олар болашаққа барған жоқ. Олар академияны бітірген жоқ, жаңа президент академиясын жаңа мемлекеттік. Олар 4 жылдық білім болды. Міне осындай азаматтар керек. Мен жаңағыдай кризис менеджерлер деп отқаным сол. Бүгінгі таңда тек қана бір жағына кетіп қалғанда сияқтымыз, менің ойым бойынша. Мына кадровый резервке кірген азаматтарды өңірлерге барып жұмыс істеуін соны бір талап ретінде қоюымыз керек. Соның барлығына ротация мәселесін заң қабылдадық қой. Осы ротацияның аясында осы азаматтардың өңірге барып жергілікті жерлерде жұмыс істеуді қарау керек. Өткен жылдағы Екібастұздағы тоңып жатқан кезде кім ол жерде бағалы қызметкер болды? Ол кезде мынау біздің коммуналдық қызметтерді білетін, сол кездегі мәселелерін дер кезінде шеше алатын азаматтар бағаланды. Оның бәрін өзіміз көріп отырдық. 1000 жерден сен жаңа академик немесе профессор деңгейің болғанымен, қағаз жүзінде практикалық жаңағыдай жоқ болғаннан кейін ол қиын осындай мәселелер. Президенттің айтып отқан талабы да осы деп ойлаймын. Үзілістен кейін жалғастырамыз, қымбатты көрермен. Қымбатты спикерлер, мемлекеттік қызметкерлердің образы қандай болуы керек және жастар арасындағы іріктеу қалай жүргізіледі деген сұрақтарға жауап бердік. Бірақ мен қызықтырып тұрғаны, Салауат мырза,
біз меритократиялық саясат жоққа шығармаймыз ғой. Ол әлі сақталған ғой сол күйінде, иә. Одан бөлек бізде міне президент жанындағы кадрлық резерв бар. Біз жаңа тағы да айтып жатырмыз, енді гибридтік жүйе модель әрі қарай өзінің жұмысын керісінше күшейтілу керектігін ескертті мемлекет басшысы. Былай қарасаңыз, осы мемлекеттегі кадрлық бір шынымен де жоқшылық байқалып жатқан сияқты. Кадрлық қалай айтсақ, президент ылғи айтып жатқан тырнақшаның ішіндегі жоқшылық, кадрлық ашаршылық деп айтсақ та болатын шығар, иә. Енді сұрақ мынадай. Мемлекеттік қызметкер, керемет. Қарапайым департаментте бастады, қарапайым қызметкер ретінде. Сосын департаменттің басшысы болды, комитетке барды, комитеттің басшысы болды. Енді министрлікте жаңағы вице-министр лауазымына тағайындала берген кезде, мәселен кадрлық резервтен келді, бір азамат сол жаққа топ етіп түсе қалды деген сұрақ болмайтын шығар ондай. Әлде осы тағайындаулар кезінде меритократиямен көтеріліп келе жатқан азаматпен осы кадрлық резерв бар, гибридтік жүйе бар. Сауал дұрыс па? Өте дұрыс. Қалай іріктеледі ол азаматтардың шын кәсіби біліктілігі, мүмкіндіктері, жігері, мінезі деген сияқты? Қалай іріктеледі осының барлығы? Кім шешеді? Енді сөз басында айтып өттіңіз ғой, мынау кадрлық жетіспеушілік деп айтыңыз. Кадрлық тапшылық деп айттыңыз. Мен оны басқаша айтар едім. Бұл қазіргі уақытта талантты кадрлға деген күрес дәуірінде біз қазір өмір сүрудеміз. Сондай кезеңді кешудеміз. Сол себепті мемлекеттік қызметке жалпы қызығушылық үлкен. Мысалы, өткен жылдың өзінде барлық өңірлерде жалпы ел бойынша өткен конкурстық іріктеуге 46 мыңнан астам азамат қатысты. Оның ішінен тек қана 11 мың ғана іріктеліп алынды мысалы. Сол себепті қызығушылық үлкен. Және осы біздің қазіргі уақытта тағы қоса айтайын осы жерде. Сіз айтып отырсыз ғой, мына меритократияны біз қалай әлде жоғарылатамыз, оның негізгі өлшеуін біз қандай жерден іздеу керекпіз деген сұраққа мен жауап бергім келеді. Бұл қазіргі уақытқа дейін қалыптасқан дәстүрлі конкурстық іріктеу шыны керек көп азаматтардың, оның ішінде жастардың көңілінен шықпайды. Себебі ол шешуші сұрақ комиссияның құзыреттілігіне беріледі, ал комиссияны әрине мүше ететіндер, ол әрине бірінші басшыға тәуелді азаматтар. Сондықтан әр мемлекеттік органның басшысы қандай азаматты айтады, сол іріктеледі деген үлкен осындай қауіппен көп азаматтар осыған күмәнмен қарайды. Сол себепті өткен жылдан бастап бізде пилоттық жоба ретінде цифрлық іріктеу енгізілді. Қазіргі уақытта e-қызмет арқылы сол іріктеу аясында әр азамат онлайн арқылы тіпті үйінен шықпай-ақ тестінде сол жерден тапсырады. Мысалы, қазіргі енді шалғайдағы азамат мысалы ауылдық деңгейде тұрсын, тағы басқа да облыстық орталыққа барып тест тапсыруға мәжбүр болатын болса, соған енді қаражатын жұмсап, уақытын арнапты. Қазіргі уақытта барлығы онлайн. Және онлайн іріктеу әр кезеңінде бұған тек цифра жауап беріп отырады, балды. Адам шешпейді онда. Адами фактор толықтай жойылды деп. Сол себепті біз қазір осыны іріктеуге қатысқан азаматтардың үлесі 2-7%-ға өсті деп айтамыз. Енді салыстырма ретінде. Сондықтан осыны біз осы 6 мемлекеттік орган пилоттық жоба ретінде өткен жыл аяқтады. Ендігі кезекте біз келесі жылға дейін толықтай біз осыны аяқтаймыз. Осы 1 ақпаннан бастап 22 мемлекеттік орган осыған қосылды, қосымша. Келесі жаршылдықта тағылай осылай 22 мемлекеттік орган қосылады да, 25 жыл толықтай біз осы цифрлық іріктеуге көшеміз. Дәл осылай адами факторды мен толықтай жоямыз деп айтамыз. Сонда ғана біз меритократия деген не? Меритократия деген іріктеуге лайықты өзің білім деңгейімен, кәсіби дағдысымен ерекшеленген азамат өту керек деген сөз ғой енді. Сол себепті бұл әділетті болу керек, бұл объективті болу керек деген. Сондықтан осы қазіргі уақытта барлығы осы цифрлық іріктеуге бүгін осы форум аясында айтап өту керек. Ол дейтін арнайы презентация болды осы жоба. Мен ойлаймын, осы арқылы біз үлкен жастардың сенімін ақтаймыз деп. Негізінде сіз көтерген мәселеңіз өте дұрыс, сондай сыни пікірлер айтылады. Резервшілер терезе арқылы емес, форточка арқылы кіреді деп. Ондай
естиміз кейде, бірақ және бізге ауыр тиеді деп қойсақ. кез келген лауазымға сырттан адамды алып келмейді ғой. Сол саланың маманын, сол саланың сарапшысын алып келеді. Және сырттан келген адам ол бір жаңа көзқараспен келеді, жаңа идеяларды енгізіп алып келеді. Сондықтан осы саланың дамуына ол да жақсы шығар деп ойлаймын. Бірақ сізбен келесем, әр жеке случай ол индивидуалды түрде қарастырылу керек. Осы тұрғыда мемлекет басшысының әділетті қоғам, инклюзивті қоғам, оның ішінде гендерлік теңдікті сақтауға қатысты айтқаны бар еді. Оқып берсе, мемлекеттік аппараттағы әйелдердің үлесі 55%-ға жуықтағанына қарамастан, басшылық құрамда бұл көрсеткіш бар болғаны 39%-дан аспайды. Өз тәжірибемнен білетін әйелдерді қызметке тарту керек. Біріншіден, ер адамдар ренжімесін, әйелдер жұмысқа өте мұқият, тиянақты қарайды. Ер адамдармен салыстырғанда жемқорлық әрекеттерге бейім емес, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі агенттіктің статистикасы соған меңзейді дейді. Динара ханым, сіз күтпеген мәлімдеме болды деп айта аламыз ба? Негізінде 2018 жылы Америкада да осындай зерттеу жүргізілген болатын, және сол зерттеудің нәтижесінде де егер басшылықта, мемлекет басшылықта әйел адамдар болса, онда коррупция азаяды деген сондай нәтижеге келді олар. Сондықтан ол тек қана Қазақстан үшін ғана тренд емес, ол әлемдік тренд деп айтсақ та болады. Бірақ бұл жерде енді салыстырмалы түрде қарау керек деп ойлаймын. Мысалы, жалпы әйелдердің қазіргі пайызы аз ғой, 39%-дан аспайды дейді. Солардың ішінде қанша әйел адамдар жемқорлықпен ұсталынды, және ерлер адамның ішінде соны салыстырып бір пайыздармен қарау керек деп ойлаймын. Дегенмен де бұл жерде ойландыратын мәселе осы саяси секторда әйелдердің үлесі 10%-ке де жетпейді екен. Бұл да айтылды ғой бүгін. Кедергі неде сонда? Саяси сектордағы әйелдердің үлесін арттыруда қандай проблемалар бар? Жалпы әрине бұл ағалардың ықпалы ма деген сияқты сұрақ болды ғой. Толықтай осы қадам бойынша агенттік жұмыс жасайтын болады. Бұл енді өткен жылы агенттік өз бастамасы аясында, мысалы, біз әйелдерді мемлекеттік қызметте оларға тартымды етудің барлық мүмкіндіктерін жасаудамыз. Мысалы, қашықтан жұмыс жасау әдісі бұрын соңды болмаған. Біз арнайы ережемен сондай мүмкіндік бердік. Қазіргі уақытта, мысалы, бала күтіміне байланысты, не басқа жағдайда, өзінің отбасылық тағы да басқа жағдайда қашықтан жұмыс жасау. Немесе енді өзіне қолайлы график жасау. Гибкий график деп атаймыз ғой енді. Сол мүмкіндікті де біз ережеге енгізіп, оларға сондай мүмкіндік бердік. Әлі де осы жұмыс жалғасатын болады. Ол әрине әйелдердің банағы басшы лауазымда жалпы қызметте болуына көптеген факторлар әсер етеді ғой. Солардың барлығын толықтай зерттеп, осыған жұмыс жасау керек деп есептеймін. Рас айтасыз. Бұл жерде біздің конституция бойынша адам жынысқа бөлінбейді ғой. Ер мен әйел тең. Қызметке алар кезде біз олардың потенциалына, қажыр қайратына, мүмкіндігіне, біліктілігіне ең бірінші кезекте баса назар аударуымыз керек. Отан сүйгіштігі ол әрине басты мақсатта тұруы тиіс. Қымбат спикерлер, барлықтарыңызға алғыс айтқым келеді. Бүгін мемлекет басшысының ерекше есте қалған пікірін оқып бергім келеді. Жастарға айтқаны. Сіздер өмірдің базарына енді келген, ал біз қайтып бара жатқан адамдармыз. Бұл қалыпты дүние, уақыты келгенде сіздерге жол береміз. Біз зейнетке шығамыз, орнымызға сіздердей жалынды жастар келеді. Бірақ сіздер туған елге, отанға қызмет етуге дайын болуларыңыз қажет дейді мемлекет басшысы. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Лайым солай болғай. Сау болыңыздар.